Маңғыстаулық дзюдошы Бауыржан Нарбаев Европа кубогының күміш жүлдегері атанды. Жарыс Австрияның Лейбниц қаласында өткен болатын. 60 келіде татамиге шыққан жерлесіміз Португалия, Азербайджан, Нидерланды елінен келген қарсыластарын жеңгенімен финалда ресейлік дзюдошыға жол берген. Европа кубогына биыл әлемнің 39 мемлекетінен 580 спортшы қатысты. Екі күнге созылған жарыста Қазақстанның намысын 30 дзюдошы қорғады. Олардың екеуі күміс, бесеуі қола жүлдегер атанды. Бауыржан Нарбаев өткен жылы дәл осы жарыста қола жүлдегер атанған болатын. Енді Бауыржан қазан айында өтетін әлем чемпионатына әзірлікті бастамақ.